Barlıklarına selam. Dastan Education kanalına hoş geldiniz. Kanalga tirkelip koyduğunu unutmayınız. Bugün 6-sı matematika fäninin mektep baspasının nömer 32-nji paragrafının esepterini şaramız. Sonra eng birinji 912-nji esepke toxtalayık. Eseptin şartı standart salıstırmalar. Yani bu yerde ondık bölçek men jay bölçekter salıstıru керек. Yani ondık bölçek men jay bölçek salıstıru üçin ne eki jağında ondık bölçekke keltiru керек, ne bolmasa ekeuinde jay bölçekke keltiru керек. Сонымен міне келтірген амалдарын бүкілін көрсеттім қалай шығарғанымды. Және де бұл жерде қосымша айта кететіні, 4-ші есепте бірден 0.13-ті үлкен дей салуға болады. Себебі кез келген оң сан кез келген теріс саннан үлкен болады екен. Енді келесі 913-ші есеп. X минус Y-тің мәндері берілген. Осы мәндерден қарап X және Y сандарын салыстыру керек. Бұнда бұл жерде бір ереже бар. Егер X санның айырымы 10 сан болса, онда 1-ші сан үлкен болады екен. Ал егер 2 санның айырымы теріс сан болса, онда 2-ші сан үлкен болады екен. Ал 2 санның айырымы 0-ге тең болса, онда ол 2 санда тең болады. Сонымен 1-ші есепте 2-і тең, себебі айырымы 0-ге тең. Ал 2-ші есепте x үлкен y-тен, себебі айырымы азайтуы 20-ға тең. Ал 3-үшіншісінде 1-ншісі 2-шісінен үлкен, себебі 5.18 ол 10 сан. Немесе x кіші y-тен деп жазсақ болады. Егер екеуін орнына ауыстырсақ, онда теңсіздіктің бағыты да өзгереді екен. 4-шісінде x кіші y-тен, себебі мәні теріс сан. 5-шісінде y кіші x-тен, себебі мәні -9.9. Немесе оны x үлкен y-тен деп жазсақ болады. Ең соңғысы екеуінің айырымы 0.1, яғни оң сан болғандықтан x үлкен y-тен. 914. Мына берілген теңсіздіктің екі жақ бөлігіне де мына 4 санды қосып шығу керек кезекпен кезек. Сонымен бірінші минус 6-ны қосамыз. Міне минус 8.15 қосу минус 6, 1.7 қосу минус 6. Сонда мұн жерде минус 14.15 шығады екен. Себебі жақшаның алдында қосу тұрса, жақшаның іші өзгермей ашады. Сонда минус 8.15 минус 6 ол минус 14.15. Мұн жағында да солай. Сонда 1.7 азайту 6 ол минус 4.13. Дәл осылай қалғандарын есептеп шықтым. Сол кезде тура теңсіздік шығады екен, орындалады екен. Келесі 915, мына теңсіздіктің екі жақ бөлігіне де мына берілген 4 санды азайтыңдар. Міне, бүкіл амал шығарылып көрсетіліп қойды, мына екінші есептің астында тұр, бірдің астында. Яғни мысалы біріншісін түсіндіріп кетейін. Минус 9.12-ден 1 азайту, минус 7, кіші 20 азайту, минус 7. Енді жақшаның алдында азайту таңбасы тұрса, жақшаның іші қарама-қарсы өзгеріп ашылатынын білесіңдер. Онда минус 7, плюс 7 ашылады, мына жердегі минус 7-де плюс 7 башылады екен. Енді таңбалар қарама қарсы болса азайтылады, яғни минус 9.12-ден 1-ден 7-ні азайтасыңдар, ол минус 2.12-ден 1. Бұн жағында 27 қосасыңдар, ол 27 болады екен. Қалғандарын өздерің түсініп аласыңдар деп ойлаймын. Келесі 916-ші есеп. Теңсіздік, мына теңсіздік екі жақ бөлігінде мына берілген 4 санына көбейтіп шығатын тура теңсіздік жазыңдар. Көбейткен уақытта шығатын тура теңсіздік табу керек. Сонымен бірінші екі жағында 3-ке көбейттік, яғни ол минус 16-тан 8, кіші 8-ден 7 болып шықты. Ал екіншісінде екі жағында минус 2-ке көбейту керек. Мынандай ереже бар. Теңсіздіктің екі жағында теріс санға көбейтсеңдер немесе бөлсеңдер теңсіздіктің бағыты өзгереді. Яғни кіші болып тұрған берілгенде онда оны үлкен болып өзгеріп кетеді. Сонда 11.2 үлкен минус 12-ден 7 болады. Мына жерде 24.2 қысқарып кеткен. Тура болады. Келесі үшіншісінде 0.15-ке көбейттік. Төртіншісінде де минус 7-ден 6-ға көбейткендіктен теңсіздіктің таңбасын, кіші таңбасын үлкен таңбаға өзгертіп, соңына дейін қол қалпында қалдыруымыз керек. Енді келесі 917-сі теңсіздіктің екі жақ бөлігінде мына берілген 4 санға бөлу керек. Яғни сол кезде пайда болатын тура теңсіздік жазу керек. Бұда да көбейту сияқты, бірақ та бөлу амалы. Яғни мына жерде бір амал артық жасайсыңдар, бөлуден көбейтуге ауысасыңдар. Яғни 5-тің керісі ол 5-тен 1, яғни 5-тен 1-ге 2 жағынды көбейтіп шығасыңдар. Немесе мына жерді сразу бөле салуға болады. Бұны 0.96. Бұл жерде дәл солай теріс санға 2 жағында бөлсеңдер теңсіздіктің таңбасы өзгереді. Яғни кіші болып тұрған ол үлкенге ауыстырасыңдар. Яғни соңғысында да солай. Минус 100-ге бөлгендіктен кіші деген теңсіздік таңбасын үлкен деп өзгерттік. Келесі 918-ші есеп теңсіздіктерді қосыңдар. Бүкіл амалын көрсетіп қойдым. Яғни минус 10-нан минус 10 кіші 3-тен және 1.1 кіші 5-тен теңсіздіктің қосқанда теңсіздіктің оң жағы мен оң жағын, сол жағы мен сол жағын қосады екенбіз.
da minus 899 kişi 8'den oldu. Dəl olsa mini barlığını kürsetip koydum. Acaba prosta, buna öncelerde 10 bölçekte arlaşsan kaylandırıp var, odayın ortak bölümüne keltirip kostum. Bu siyahtan baldır. Kelesi, 919 sep, enksizlikti köbeytindir. Bu da kosu siyahtı, bırak da on jağımen on jağın, sol jağımen sol jağın köbeyti gerek. Neki? Bir ön sündürüp keteyin, üçüncüsü misal. 1 bütün 17'den 4, ülken 13'den 9, 21'den 17, ülken 18'den 13. Ek, o sek tengsizlikti köbeyti gerek. Yani sol jağımen sol jağın, on jağımen on jağın köbeytemiz bine. Енді мынау арластанды бұрыс бөлшек қайландырып алу керек көбейту үшін ол 17 көбейту 1 қосу 4 ол 21 яғни үстіне жазамыз көбейтілген 21-ден 17 ал мына жерде 13 пен 13 қысқарып кетті бір-бірден қалды 18 мен 9 18 9-ға қысқарады мында 1 мында 2 қалды да оң жағында 2-ден 1 ғана қалды енді сол жағында 17 мен 17 қысқарып кетті 21 мен 21 қысқарып кетті жай ғана 1 қалды 1 үлкен 2-ден 1-ден бұл тура яғни мынау дұрыс деген сөз келесі Yani son gösterip bugün ki 920 sep x ülken 6'dan bırak kişi netin 11'den 2'nin belgülü olsa buna 4 övün 4 örnektin mən tabu gerek. Birincisi iki jağına da 5'ti qosamız. Qos tengsizliktin sebebi ortasında x plus 5 bolu üçin. Yani tengsizliktin bir bölügüne bir sandı qossandır, ekinci qalgan bölüktörüne sol sandı qosu gerek. Sonunda mıncağına 5'te olsa 11, mıncağına 5'te olsa 16. Sonunda x plus 5, bugün 11'den, kişi netten 16'dan eken. 2 jağın azayttık mıncerde. Mına esepte 2 jağın köbeyttik 0.14'ke. Mına jerde 2 jağın da 6'dan 1'ge köbeyttik. Nazarlarına rahmet, kanalga tirkelip koydu, umutpandır.